Қайырлы күн, құрметті студенттер! Бүгін біз кезекті дәрісімізді бастағалы отырмыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы күй кеңістігіндегі модельдер арқылы автоматты реттеу жүйелерін сипаттау. Біріншіден күй кеңістігі деген ұғыммен танысып өтейік. Күй кеңістігі басқару теориясында динамикалық жүйенің қасиеттерін сипаттаудың негізгі әдістерінің бірі. Жүйенің күй кеңістігіндегі қозғалысы оның жай күйінің өзгеруін көрсетеді. Яғни бұл әдіс беріліс функция секілді автоматты реттеу жүйесін сипаттаудың бірден бір маңызды әдістерінің бірі. Күй кеңістігі әдетте динамикалық жүйенің фазалық кеңістігі деп аталады. Ал осы кеңістіктегі бейнелейтін нүктенің қозғалыс траекториясын фазалық траектория деп атаймыз. Жалпы алғанда бұл әдісті фазалық траекториялар әдісі деп атаймыз. Бұл әдіспен біз тереңірек екінші жартысында, осы курстың екінші жартысында толық танысамыз. Ал әзірше осы кеңістігі әдісі арқылы біз сызықты автоматты реттеу жүйелерін қалай сипаттауды үйренеміз. Күй кеңістігінде бірінші ретті дифференциалдық теңдеулер арқылы автоматты реттеу жүйесінің моделі құрылады. Олар, яғни осы теңдеулер, матрицалық нұсқада жазылуы мүмкін. Бұл қайталап айтам, беріліс функциялары секілді автоматты реттеу жүйелерін толық сипаттайтын модель. Бірінші реттік дифференциал теңдеулердің айнымалылары ретінде жүйенің кірістік, шығыстык сигналдары және күй айнымалылары қарастырылады. Егер автоматты реттеу жүйесінің нысаны осындай суреттегідей модель ретінде берілетін болса, яғни оның кірісіне реттеу сигналдары, шығысында шығыстык сигналдар, яғни реттелетін айнымалылар, ал F атты айнымалылар бұл сыртқы кедергі әсерлері болатын болса, онда осы автомат реттеу жүйесінің нысанында ішінде көзге көрінбейтін осы тек қана нысанға тән ішкі айнымалылар болады. Оларды біз күй айнымалылары деп атаймыз. Бұл айнымалылар әрине сыртқы сигналдармен тығыз байланыста, яғни осы айнымалылар арқылы жасалған байланыс күй айнымалылары атты мына модельді береді. Яғни бұл модельді жасау үшін бізге екі теңдеу қажет. Бірінші теңдеу реттеу нысанының күй теңдеуі деп аталады. Оның құрылымы мынадай. Бұл векторлық теңдеу көріп отқандай. Теңдіктің сол жағында міндетті түрде күй айнымалыларының бірінші реттік туындылар орналасады, ал теңдіктің оң жағында күй айнымалыларының векторы, басқару сигналдарының векторы және кедергілер векторы. Бұл теңдеу толық емес, бұл модельді жасау үшін, оны толықтыру үшін екінші теңдеу керек. Бұл нысанның шығыс теңдеулері деп аталады. Ол да векторлық теңдеу, ол мынадай түрде беріледі. Енді осы теңдеулерге кіретін айнымалылармен толық танысайық. X векторы бұл аталған жүйенің күйін сипаттайтын айнымалылар. Күй айнымалылары қысқаша. Екінші, U вектор бұл басқару сигналдары. Суреттен көріп отқандай басқару сигналдары. F жүйенің кірістік кедергі әсерлері. Y векторы бұл жүйенің шығыстык сигналдары. G деп отырғанымыз бұл жерде жүйенің шығыстык кедергі әсерлері.
екінші теңдеуге кіретін векторлар. Енді мұндағы А, Б, С, Д деп отырғанымыз нелер? Осылармен танысайық. А деп отырғанымыз бұл жүйенің матрицасы, немесе күй матрицасы деп аталады. Б басқару матрицасы, яғни басқару сигналдармен байланысты матрица. С шығыстар матрицасы деп аталады. Және Д тура байланыс матрицасы деп аталады. Енді жекеше түрде күй теңдеулері келесідей болып келеді. Егер жаңағы теңдеулер толық жалпылама теңдеулер болатын болса, көбіне күй теңдеулері келесідей болып келеді. Реттеу нысанының күй теңдеуі. Бұндағы алдыңғы теңдеуге қарағандағы айырмашылық, Б матрица емес, вектор ретінде берілген. Екінші нысанның шығыс теңдеуі, бұл да мынадай векторлы қысқаша теңдеу. Енді күй теңдеулері мен беріліс функция арасында қандай байланыс болады? Яғни мына екі теңдеу мен мынадай беріліс функциясының арасында қандай байланыс болады және болады ма? Осы сұраққа жауап беру қажет. Ол үшін мынандай беріліс функциясын қарастыруымыз қажет. Яғни кез келген буын немесе жүйе болатын болса, оның шығысында Y сигналы болса, ал кірісінде мынадай U сигналы болса, басқару нысанына қатысты. Оның беріліс функциясы мынадай суретте көрсетілгендей болатын болса, осы теңдеуге сәйкес жүйенің күй теңдеулерін жасауға болады ма деген сұраққа жауап беретін болсақ, онда әрине болатынын көз жеткізіп көрейік. Реттеу нысанының күй теңдеуін мынадай түрге келтіріп алуға болады. Осы теңдеуге қатысты, мына беріліс функциясына қатысты мынадай бірінші реттік туындылары бар дифференциалдық теңдеулер жүйесі. Әрине көріп отырғандай бүкіл мына коэффициенттер ол мына теңдеудің коэффициенттері. Және нысанның шығыс теңдеуіне байланысты мынадай теңдеу пайда болады. Ол әрине мына алдыңғы беріліс функциясының алымында орналасқан коэффициенттермен тығыз байланысты. Енді осы байланыс қалай орындалатынын және осы байланыстың қалай жүзеге асатынын есеп шығару үлгісі арқылы мысалды талдау барысында қарастырайық. Ол үшін бірінші мысал берілген автоматты реттеу жүйесінің күй теңдеулерін құрастыру қажет. Егер автоматты реттеу жүйесінің буыны мынадай беріліс функция арқылы берілетін болса, оның күй теңдеулері қандай болады екен? Есептің шығарып көрейік. Ол үшін теңдеуді пропорция арқылы оның бөлімінде және алымда орналасқан полиномдарды буынның кірістік және шығыстық сигналдарымен байланыстырамыз. Яғни бұл жерде былай пропорция жасап көбейтілген теңдік. Яғни бөлімі шығыстық сигналға көбейтілген және тең болады алымында орналасқан полином кірістік сигналға көбейтілген. Енді осы теңдіктен мынадай қатынас жасаймыз. Яғни шығыстық теңдеу, шығыстық сигнал алымында орналасқан полиномға қатынасы және кірістік сигнал бөлімінде орналасқан полиномның қатынасы ретінде тағайындаймыз. Және осы екі бөлшек x бірінші күй айнымалысына тең деп аламыз. x1 күй айнымалысын өзіміз ерікті түрде енгіземіз. Енді бөлек әр қайсысын мына бөлшекті мына айнымалыға теңестіру арқылы есеп шығарамыз және мына бөлшекті мына айнымалыға теңестіру арқылы бөлек қарастырамыз. Бірінші кірістік сигналмен байланысты бөлшекті қарастырайық. Бұл жерде бөлімде орналасқан сигналды
күй айнымалысына көбейту арқылы мынадай түрде жазып аламыз. Одан кейін жақшаны ашу арқылы мынадай теңдеуге тап боламыз. Енді ол жерде бұл теңдеудің Лаплас түрлендіруін жасаймыз. Кері Лаплас түрлендіруін қолданамыз. Сонда кері Лаплас түрлендіруін қолданғаннан кейін бізде мынадай дифференциал теңдеу пайда болады. Бәрімізге мәлім, S-тің кубы кескін сигналға көбейтілген кезде ол бізде түпнұсқа функцияның үшінші реттік туындысын береді. Дәл солай S-тің квадраты S-тің өзіне байланысты мынадай теңдеуге әкеледі. Енді осы теңдеуді бірінші реттік дифференциалдық теңдеулер жүйесіне келтіру үшін мынадай келесі күй айнымалыларын енгізем. Яғни x-тің x1-дің бірінші туындысын x екінші күй айнымалысы ретінде қарастырам. Ал x1-дің екінші туындысы немесе x2-нің бірінші туындысы оны келесі бөлек x үшінші күй айнымалысы ретінде қарастырам. Енді осындай енгізулерді жасағаннан кейін оларды мен мына пайда болған теңдеуге қоюым қажет. Содан кейін реттеу нысанының күй теңдеуі пайда болады. Яғни бірінші теңдеу мынау теңдеу, екінші x 2-нің туындысы, яғни мынау x 3-ке тең, және мына соңғы теңдеуге мына мәндерді мен қойып шықтым. Мына. Сонда барлығын x 3-ші күй айнымалысының бірінші реттік туындысына қатысты шығардым. Сонда міне мынандай теңдеу пайда болды. Енді оны матрицалық күйде мынандай жазба ретінде жазып аламын. Яғни бірінші мына вектор, ол міне бөлек туындылар векторы ретінде жасалған. Мына матрица шығатындай етіп, мына x1-ші, x2-ші және x3-ші күй айнымалыларын көбейткендей етіп жазып аламын. Және плюс басқару векторы, немесе басқару матрицасы басқару сигналына көбейтілген. Бірінші және екінші теңдеуде басқару сигналы жоқ болғандықтан, әрине бұл жерде матрицада нөлдер болады, ал соңғысында 1 бөлу 4 дегеніміз бұл 0.125 дегенді білдіреді. Осылай реттеу нысанының күй теңдеуі пайда болады. Келесі, енді екінші бөлшекті бірінші күй айнымалысына теңестіру арқылы қарастырамыз. Бұл жерде дәл сол амалдарды орындаймыз. Содан кейін жақшаны ашамыз. Жақшаны ашқаннан кейін кері Лаплас түрлендіруін орындаймыз. Сонда бізде мынадай түпнұсқалар теңдеуі пайда болады. Енді жаңағы енгізілген күй айнымалыларын мен қайтадан теңдеулер жүйесі ретінде жазып аламын. Сонда менің нысанның шығыс теңдеуі пайда болады. Мына теңдеуге мына алмастыруларды енгізгеннен кейін мынадай теңдеу пайда болады. Әрине бұл дифференциал теңдеу емес, оны тек мынадай векторлық күйде жазып аламыз. Сонда мынадай беріліс функциясы арқылы сипатталған буынның келесідей векторлық матрицалық күй теңдеулері пайда болды. Әрине осы мысалдан біз көріп отырмыз, екі әдіс толықтай автоматты реттеу жүйелерін сипаттайды. Және екеуі де бір әдістен екінші әдіске оңай өтуге болады. Кейбір жағдайларда автоматты реттеу жүйелерінің сипаттамасын немесе қасиеттерін беріліс функциялар арқылы зерттеген ыңғайлы, ал кейбір жағдайларда осындай күй теңдеулері арқылы берілген
модель арқылы автоматты басқару жүйелерінің қасиеттерін зерттеген тиімді. Сондықтан екі әдісті де көбіне есеп шығару барысында қолданады. Матрицалар міне бөлек көрсетілген, яғни мынау А матрицасы, мынау Б матрицасы және мынау С матрицасы.